Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жер қабықтары және олардың құрамы. Сабағымыздың негізгі мақсаты географиялық қабықтың құрам бөліктерін сипаттау. Жалпы географиялық қабықтың құрамына мынандай қабаттардан құралған. Олар литосфера, гидросфера, биосфера және атмосфера. Осы географиялық қабықтың құрам бөліктерін жеке сипаттайтын болсақ, бірінші атмосфера қабаты. Атмосфера қабаты жерді тек қана оттегімен және өсімдіктер үшін көмірқышқыл газымен ғана қамтамасыз етіп қоймайды, ол және де қорғаныш қызметін де атқарады. Яғни күннен түсетін адам үшін зиянды сәулелер, яғни инфрақызыл, ультракүлгін сәулелерден қорғап тұрады. Және де жер бетіне кометалардың түсіп кетуінен қорғап тұратын ерекше бір қорғаныш қабат қызметінде атқарады. Енді атмосфера қабаттары түрлі қабаттардан құралады. Бірінші, атмосфераның ең төменгі қабаты, яғни біз орналасқан тіршіліктің барлығы жүріп жатқан қабаты, ең төменгі қабаты тропосфера қабаты деп аталады. Тропосфера қабатының қалыңдығы әр жерде әртүрлі болып келеді. Мысалы, ең биік жерлері, ең қалың жерлері экватор үстінде 17-18 километрге дейін барса, ең төмен жерлері полюс маңдарында сәйкес келеді. Атмосферадан кейін стратосфера қабаты орналасқан 50-55 километр жерде. Осы стратосфера қабатының ерекшелігі бұда озон газы орналасқан. Жаңа біз айтып кеткен қорғаныш қабаты осы озон қабатымен сәйкес келіп тұрады. Одан кейінгі атмосфераның жоғары қабаттарын кейінгі жоғары сыныптарда қарастыратын боламыз. Енді атмосфераның газдық құрамына тоқталатын болсақ. Атмосфераның құрамында негізгі 4 газ бар. Бірінші азот газы 78% құрайды, оттегі 21%, және көмірқышқыл газы 0,3, аргон 0,93% алып тұрады. Қалған үлесі шант озондарға сәйкес келеді. Географиялық қабықтың келесі бөлімі, келесі қабаты литосфера деп аталады. Литосфера болды литосфера деген тас қабат деген мағынаны білдіреді. Тас және шар деген. Литосфера тақырыбында, алдыңғы тақырыпта жердің құрамын деген кезде айтқан болатынбыз. Көп тоқталмай-ақ қояйын. Жердің қысқаша құрамы. Жер қабаты мантия және ядродан орналасқан. Гидросфера. Гидросфера бұл жердің су қабаты. Гидросфера негізгі үлкен екі саладан тұрады. Мұхит және оның бөліктері және құрылық сулары деген екі үлкен салаға бөлінеді. Гидросфераның құрамы көрініп тұрғандай, мұхиттар, теңіздер, көлдер, өзендер, жер асты сулары, мұздықтар және батпақтар жатқызамыз. Келесі қабатымыз біздің биосфера қабаты, яғни тіршілік қабаты қай жерде бар, сол жерге дейін биосфераның шекарасы болып табылады. Яғни осы сфералар қабаттар бірігіп географиялық қабықты құрайды. Яғни географиялық қабықтың да шекарасы бар өзіндік. Яғни географиялық қабық деген кезде толығымен атмосфераны алмаймыз, оның тек қана тіршілік тарайтын, яғни 20 километрге дейінгі жерін аламыз. Биіктігін аламыз. Одан кейін литосфераны толық алмаймыз. Литосфераның тіршілік дами алатын, тіршілік бола алатын жеріне дейін аламыз. Яғни орта есептегенде 100 градус ысығанға дейінгі жерлерді аламыз биосфераның географиялық қабықтың құрамына. Және биосфера толығымен жатқызамыз, гидросфераны да толығымен жатқызып, осылардың барлығын құрап, географиялық қабық деген ұғымды қалыптастырамыз. Географиялық қабық бұл өзіндік бір нәзік қабат, бұлардың арасында өзіндік заңдылықтары бар. Бір ғана мысал келтіре салайын, яғни бір тұтастық заңдылығын айта салайын. Яғни атмосфераның құрамындағы бір газдың үлесі артып кететін болса, ол міндетті түрде ауаның құрамын ғана бұзбайды, ол басқа да салаларға әсер етеді. Мысалы, бағана айтып кеткен көмірқышқыл газы үлесі 0,3% деді қоя. Сол 0,3%-іміз 0,5%-ға дейін көтерілетін болса құрамында, яғни жер бетіндегі бүкіл мұздықтар, полюстегі солтүстік мұзды мұхиттың, оңтүстік полюстегі Антарктида барлығы еріген кезде жер беті 60 метр биіктікке дейін көтеріледі. Яғни
тұтастық заңдылығы бұзылған кезде жаңағы барлық салаларында көрсетіліп тұрады. Яғни географиялық қабық дегеніміз осы табиғат сфераларының бір-бірімен шоғырланып ұштасуын айтамыз. Енді тақырыбымыз түсінікті болса, сіздерге оқушылар бүгінгі сабаққа байланысты бір-екі тапсырманы орындайық. Бірінші тапсырмамыз біздің географиялық қабықтың құрамдас бөліктерін атаймыз. Қандай қабаттар кіретіндігін атап шығамыз. Географиялық қабықтың құрамдас бөліктерін атмосфера, гидросфера, литосфера және биосфера кіреді. Құрметті оқушылар, екінші тапсырмамызға назар аударайық. Жердің ішкі құрылымын көрсетіңіз. Яғни жердің сыртқы қабаты қалай аталатындығын, одан кейінгі және ең төмен қабаттар қалай аталатындығын көрсетеміз. Бірінші қабаты жер қыртысы деп аталады. Екінші тұрған қабатымыз мантия, үшінші ядро деп аталады. Бүгінгі тақырыбымыз осымен аяқталды. Келесі сабақтарда кездескенше